кезекте соңғы сауда жасау түрі ол деңгейден қайту бойынша отбой от уровня дейді. Дәлме-дәл деңгейден қайту. Әрбір трейдер әртүрлі сауда жасайды, әртүрлі деңгейде. Біреу пробой, ложный пробойды күтеді деген сияқты. Бұл жерде деңгейден қайту бойынша, мысалға баға келді, мына жерден келді, дәлме-дәл осы деңгейден қайтады. Қайтқан кезде бір 2-3-4 цент сіздің бағытыңызға, мысалы, long positionға жүрген кезде осы жерлерде сатып алынады. Енді бұл жерде деңгейден қайту бойынша прямо деңгейден сатып алу қиындау болады, өйткені сіз білмейсіз ғой. Мүмкін ол ары қарай ложный пробоймен кетіп қалатын шығар. Қайдан білесіз? Анық, нақты отбой от уровня деңгейден қайтуды білу үшін кішкене кідіріп 2-3 цент көтерілген күтіп барып, сосын барып позицияға кіруге болады. Long position, бұл buy, сатып алуға байланысты. Сатып алуға байланысты болады. Так, мынау түр түсетін едіп кетті. Мінекей осындай болады деңгейден қайту бойынша. Енді келесі кезекте шорт позицияға байланысты отбой. Дәл сол жаңағы long позициясы сияқты бұл да астынан келіп, дәл осы деңгейге келіп барып, деңгейден қайтады мысалға. Осы қайтқаннан кейін тоже 2-3 цент күтіп қайтуын. Содан кейін барып уже sell position ашылады. Мысалға шортқа, бағаның түсуіне байланысты позиция ашылады. Мінекей осындай. Бұл соңғы жаңағы 4-ші деңгейіміз. Демек бізде баға деңгейінен сауда жасаудың 4-ақ түрі болады. Әр қашанда біз баға деңгейінен, белгілі бір баға деңгейіне байланысты жұмыс жасау керекпіз. Баға деңгейін жаңа мен айтып кеттім. Ол бойынша да мінекей баға деңгейін сызылу бойынша да айтып кеттім. Мінекей осы 4-ақ түрі бар сауда жасаудың. Енді биржалық графикпен жұмыс жасап көрейік, қазір осы мәселелерді қарап көрейік. Так, қазір мен. Так, SG ашық тұр екен да. Мінекей байқаған болсаңыздар, бұны бірнеше баға деңгейлері тұр. Баға деңгейлері тұр. Бұл күндік таймфреймнен алынған, айлық, апталықтан алынған бұл. Мысалы 5 минутқа келетін болсақ, қазір мына жерде мысалға айлық деңгей, бір айлық деңгейден алынған, ол келесі сабақтарда айтылатын болады. Мысалға мына жерде импульсті алуға болады. Қысқа мерзімді импульсті алуға болады. Мына жерде сағат 9 астында уақыт көрсетеді. 9-ға дейін рынок ашылған екен 15 минуттай, 20 минут немесе жарты сағатқа дейін сауда жасамауға тырысамын менің жүйем бойынша. Рынок ашылған кезде де сауда жасайтындар бар. Мына жерден бастап төмен қарай кеткен ложный пробой. Бірақ бұл жерде уже стоп үлгенде, бұл стоп бойынша кейінді тағы да сабақтарда айтылатын болады. Бірақ бізде қазіргі мына жердегі импульс бойынша ұстау керекпіз. Мына импульсті ұстайтын болсақ, мына жерден мысалға, мына жерден сатып алатын болсақ біз, мына жерге дейін қазір $1.23 дейін өсіпті. Демек, сіз 100 акция сатып алатын болсаңыз, мына жерден сіз қазір $124 дейін табыс табуға болады деген сөз. Жылдамдық керек бұл жерде. Мысалға, қанша минутта мынау бір барымыз 5 минут болса, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 30 минуттың ішінде $1.20 көтеріліп тұр. Мысалы, біреулер өзінің сауда жасау стратегиясына байланысты 50 центке келгенде
сатып жіберу мүмкін деген сияқты. Дер кезінде рыноктың беріп тұрған табысын алып қалмасаңыз, сіз минусқа кетуі мүмкінсіз. Міне көрдіңіз ба? Сіз мына жерден сатып алсаңыз, күтіп отыра беретін болсаңыз, сіз жаңағы рынок жабылғанша уже сіз минусқа кетіп қалуы мүмкінсіз. Сол себепті қанша рынок береді, сол берген алған олжа дей ма, сол берген жаңа табысты алып қалуға тырысу керек. Мінекей. Жерден ложный пробойды көріп тұрмыз. Мысалға қай жерден мысалға көрсетеді. Мінекей мына жерде де ложный пробой мысалға. Енді 5 минуттық таймфреймде ложный пробой болуы мүмкін, бірақ дневкада бір күндік жаңағы барда ол таза пробой болуы мүмкін. Мына жерде мысалға сағат неше? 8-ден 45 кеткенде, 15 минуттан кейін де сауда жасауға болады негізі. Мінекей мына жерден сатып алсаңыз, стоп бұл жерде үлкен екен, бірақ импульсті алуға болады мысалға жылдам. Мысалы мына жерден қаншаға дейін келген? $2.38 дейін көтерілген. Мінекей 100 акцияңыз болса $230 дейін алуға болады. Немесе мына жерден шығып кетуге болады. Мына жерге келген кезде $1.60. Сауда жасау стратегияңыз жүйеңізге байланысты ғой мысалға. Мінекей осы жерден бір табыс алуға болады. Келесі, мына жерде мына отбой от уровня, мынау ложный пробой болса, жалған бұзу. Мына жерде деңгейден қайту түрі болып тұр. Мысалға, деңгейіміз 24.33 цент па? Мінекей, low, ұяшық қарасаңыздар, 4 бұрышты. Low, 24.33, мінекей, көрдіңіздер ме? Бұл отбой болды. Где-то мына жерлерден уже сатып алуға болады деген сөз. Мысалға, анық осы деңгейден қайтқанына көзіңіз жетті ма, осы жерлерден сатып алсаңыз да, мына деңгейге дейін, $26 дейін мысалға, осы жерден шығып кетуге болады, сатып жіберіп. $1.48 дейін. 100 акцияңыз болса, $148. 10 акция алған болсаңыз, $15 деген сияқты. Ол сіздің обороттағы ақшаңызға байланысты. Егерде күтем десеңіз, енді ары қарай $2.60 дейін барған, ең хайы, жоғарғысы. Бұл пробойға байланысты. Анық көрініп тұр, отбойға байланысты. Деңгейден қайту бойынша. Мынау мінекей кешегі сауда бойынша. Мінекей мынау қазіргі ашылды. Мынау бүгінгі барымыз. Бізде мынау қазір пробойға кетті. Бірақ атар деген болады, ATR деген болады. Бұл нені ATR дейді. ATR дегеніміз белгілі бір инструменттің бір күнде жүріп өтетін бағасы деген сөз. Сол бағаға байланысты бізде табыс алуға сол бағаны жүріп өтті ма, жүрмей өтті ма, сондай өлшеу есептеу керек. Бұл келесі сабақтарда қарастыратын боламыз. Мінекей кешегі күннің пробой болған, бұзып өткен, бірақ бұзып өткеннен кейінгі мынау жалған бұзу арқылы ішінара кеткен. Әртүрлі моментте қарау керек та оны. Мысалы, мына жерде 5 минуттықта ложный пробоймен кеткен. Стоп бұл жерде 20 цент екен, 20 цент үлкен, бірақ мына жерде импульсті алуға болады. Отбой от уровня тұрғын 26 цент, $26. Мінекей мына ұяшықты қарасаңыздар, low 26 болып тұр. 26-дан қашқан, қашып қайтып келді. Мінекей мына жерде осы жерлерден сатып алсаңыз, $1. Мына жерге дейін $1 дейін. Немесе мына жерден $50 шығып кетуге де болады, мысалға деген сияқты. 10 акцияң болса $5 шығып кетуге болады деген сияқты. Ал до конца күтемін десеңіз, енді оның да несі бар, жаңағы стоптарды жылжытып отыру деген. Мінекей
аяғына дейін жүретін болсаңыз, мына жерде $1.60, $1.57. Мына ұяшыққа қарасаңыздар, плюс деген тұр, предпоследний цифрлар. Мінекей. 1.50 почти. $150 алуға болады деген сияқты. Мінекей осындай мысалдар көп болады. Мысалдар көп. Тарихты қарай берсек, ол миллионы шыға береді. Мінекей мысалға. Мына жерде де мысалға 5 күндік қарайды. 5 күннің ішінде мына жерде тұр, міне ложный пробой арқылы. Бұл жерде 8,5-да екен. Рыноктың ашылған кезінде екен. Рыноктың ашылған кезінде де сауда жасайтындар болады. Енді әркімге әртүрлі, енді өзіне байланысты. Енді рынок ашылған кезде сағат 9-дардан бастап уже сауда жасауды бастайды. Мына жерде $1. Даже $1.07 дейін. Мына ұяшық қарасаңыздар, мінекей. $1 дей берейікші. $1 дейін көтерілген, мына жерге дейін. Значит, қанша минутта? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 минуттан 50 минут, 1 сағатқа жетпей $100 табысын алып, уже бүгінгі саудасын уже тоқтатуға да болады мысалға. Ары қарай жалғастырамыз десе де, әркім өзінің қалауы енді. Көп мысалдар көп. Мысалға, мына деңгейді бұзып өтіп жатыр. Мына пробой дейді, бұзып отыр. Ешқандай жалған бұзу деген жоқ. Мына жерден сатып алатын болса, мысалға, тоже $1.93. Мына ұяшыққа қараңыздар тағы да. Мына деңгейге дейін. Даже жоғарыға дейін кеткен, мінекей. Жоғарыға дейін кеткен. $2.20 дейін кеткен. 100 акция болатын болса, $220. Егер 10 акциямен істейтін болсаңыз, $20. $22 деген сияқты. $22-дан, мысалы, жақсы, $25-дан 3-4 позиция жалпысаңыз, бір күнде $100 болады деген сияқты. Енді ол өзінің обороттағы ақшаңызға байланысты. Көрсете берсең көп мысалдар. Акцияда мысалға. Жерде кешегі жабылғаннан бастап қарайтын болсақ, қазір мысалға. Кешегі жабылғаннан, мынау бүгінгі қазіргі жүріп атқанымыз. Мысалға. Сразу кетіп қалғанда, кешегі жабылғаннан пробойға кеткен. 8.35-те. $2 уже. Қазір қанша уақыт болды? Мысалы, найдан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 35 минут, жарты сағатта. $2 жүрген. Мысалға. Жабылу деңгейі ғой. Кешегі күннің жабылу деңгейімен сауда жасалады. Так, келесі кезекте көп мысалдар келтіре берсек көп. Мына жерде тұр, деңгейден бұзып өткен. Осылай кете береді. Шорт позициясы бұған қарама қайшы, sell жүреді. Sell позицияны ашылады. Мына жерде импульстарды ұстайтындар болады, скальпингке байланысты.